Жамбыл облысының жастары Қазақстан Республикасы президентінің сайлауын өткізуді қолдайды. Тараз мемлекеттік университетінің студенттері осы мақсатта дөңгелек үстел отырысын өткізді. Ал тұңғыш президент саябағында үкіметтік емес жастар ұйымдарының қатысуымен флешмоб ұйымдастырылды. Дөңгелек үстел барысында жиналған қауым президенттің нұрлы жол атты халыққа жолдауын талқылап, болашақта жоспарланып отырған ірі шаралар елбасының жеке қадағалауын қажет ететіндігін айтты. Ішкі тұрақтылық, экономикалық қауіпсіздік, әлеуметтік мәселелер жайлы университеттегі әр саланың ғалымдары мен студенттері өз пікірлерін білдірді. Президенттік сайлау еліміздің өмірі үшін үлкен саяси бар оқиға. Сондықтан бүкіл қазақстандық бұл іске қолдау көрсетумен қатар үлкен түсінікпен келуде. Бұл қуантатын жағдай. Себебі еліміздің қарыштап дамуы, қоғамның бірлігі, тыныштығы, елдің алдына қойылып отырған, мемлекеттің алдына қойылып отырған үлкен мақсаттар, соның ішінде әсіресе екінші бес жылдықтың басталуы, нұрлы жол бағдарламасын іске асыруы, Қазақстанның стратегиялық 2050 бағдарламасының дамуында биылғы жылдың және алдағы уақыттың алатын орны өте үлкен. Жамбылдық жастар тұңғыш президент атындағы саябаққа жиналды. Флешмобта сайлауға қолдау білдіретіндіктерін жеткізді. Саяси шара ел дамуының кепілі болып саналатындығына сенімді. Жастар Қазақстан халқы ассамблеясының президент сайлауын өткізу жөніндегі ұсынысын қызу қолдады. Бұл елдегі тыныштық пен бірліктің ұйытқысы болар еді, дейді олар. Эльмира Байназарова, Ерболат Дәулетәлі, Нұртай Ибрай, жаңалықтар қызметі.